Жалпы Құранды бір айда хатым қылыңдар деген хадиске байланысты кейінгі ғалымдар Құранды 30 параға бөлген. Яғни әр адам күніге бір парадан оқып отыру үшін. Сол 30 пара жалпы оның беттерінің, сөздерінің, әріптерінің саны сәйкес. Яғни бір пара келесі параға деген сияқты. Сол бізде парамыз немесе жуз бізде екі бөлікке бөлінеді. Ол хизб деген. Яғни бір парада екі хизб бар. Яғни ол 10 беттен тұрады шамасы, 10 беттерден. Бұның өзі сол адамдарға күнделікті намазда немесе өзінің өмірінде оқуға ыңғайлы болу үшін бөліп берген. Және де әр хизбті, яғни бір хизбті 4 рубуъқа бөлінген. Яғни неме? Бір хизбта 4 рубуъ бар. Демек бізде бір парада шамамен 8 рубуъ болады. Бұның барлығыне, яғни адам сол бір отырған кезде рубук кешін оқып, сосын келесі рубуқты сөйтіп жалғастыру үшін, ыңғайлы болу үшін бөліп берген. Бисмилля, пайдалы болсын.